Әл-Бағис, өлген соң қайта тірілтуші. Сенің денең қаншама жансыз атомдардан жаралған. Жеп ішкендеріңнен бір жерге жиналған атомдардан Алла денеңді жаратады және оған өмір береді. Бір күн келеді, сол кезде өмірің бітеді. Біз өлгенде денеміз қайтадан ыдырайды. Тіпті атомдарға дейін бөлініп кетеді. Олардың кейбіреулерін жел ұшырып әкетеді, біреулерін су алып кетеді, ал біреулері топырақпен араласып кетеді. Алайда Алла қиямет күні бүкіл адамдарды қайтадан тірілтеді. Алла сол бөлініп кеткен атомдарды, желдің ұшырғандарын, судың алып кеткендерін, топырақпен араласып кеткендерін қайтадан бір жерге жинайды. Сені алғаш жаратқан кездегі сияқты қайтадан жаратады. Өйткені Алланың есімдерінің бірі Бағис. Бағис қияметтен кейін өлілерді қайтадан жаратушы дегенді білдіреді. Тыңдап қара, Бағис Алла Құранда не дейді? Ал имансыз кәпір адам. Сонда мен өлгеннен кейін қайта тіріліп, қабірімнен шығарыламын ба дейді. Адам баласы өзін әу баста жоқтан жаратқанымызды есіне алып, сәл де болса ойланбай ма? Мәриям сүресі 66-67 аяттар. Бағис Алламыз, бізді қайтадан тірілткен кезінде сүйген құлдарының қатарында тірілте көр, және бізді жәннатыңа кіргіз. Әмин.